Voleyboldan ұлттық лиганың 4-ші туры аяғына жетті. Бұл кезеңде павлодарлықтар қарсылас шақ келтірмеді. Турдың қорытынды ойындарын арнамыздың түсірілім тобы көріп келді. Voleyboldan ерлер арасындағы ұлттық лигада 9 команда ойын айтып, биыл қатысушылар тізіміне енген Ақтөбе командасы лига ойындарын өз жерінде алғаш қабылдады. Жергілікті команда үздіктер сапынан көрінбеді. Дегенмен жаттықтырушының айтуынша бұл үлкен тәжірибе болды. Біздің команда ұлттық лигада алғаш ойнап жатқандықтан бұл ойындар бізге мол тәжірибе сыйлады. Осы ойындарды қаламызда қабылдауға жағдай жасаған басшыларға алғыс білдіремін. Жанкүйерлердің де ықыласы ерекше болды. Баршаңызға рахмет. Бұл турдың үздігі Павлодар командасы. Үздік ойыншы атағы да солтүстіктен келген команда спортшысы Илья Морозовқа бұйырды. Самых лучших туров. Бұл чемпионаттағы үздік турлардың бірі болды. Бәрі жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Маусымдан бері чемпионатқа дайындық жүргіздік. Еңбегіміз жеміс беріп жатыр. Қазір кестеде бірінші тұрмыз. Енді наурыздың соңында лиганың плей-офф кезеңі өтеді. Ол ойындарды қабылдайтын Павлодар қаласы. Нұрбол Жауынбаев, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.